Елордада Қазақстан Республикасының тәуелсіздік күні мен ұлттық музейдің 5 жылдық мерейтойына орай елдестірмек елшіден атты дипломатиялық фотокөрме ашылды. Онда Қытай, Біріккен Араб Әмірліктері, Марокко, Кувейт, Үндістан, Корея, Беларусь мемлекеттері арасындағы тарихи кездесулер сәтінде түсірілген суреттер ілінді. Фотокөрмеге елбасы Нұрсұлтан Назарбаев пен Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың мемлекеттері арасындағы маңызды кездесулерде түсірілген суреттерді қойылған. Ұйымдастырушылар бұл фотокөрме еліміз бен шет мемлекеттер арасында дипломатиялық тарихтың көрнекті дерекнамасы болатынына сенімді. Бұл жерде 6 мемлекет қатысып отыр. Кувейт, Араб Әмірліктері, Біріккен Араб Әмірліктері, сонан кейін Корея мемлекеті, Индия, Марокко. Бұл фото көрме бір ай тұрады. Бір айдың ішінде қаншама халық көріп, біздің Қазақстан мемлекетінің басқа мемлекеттерменен қандай қарым-қатынаста болды, қандай істер атқарылды елеулі, сол суреттерді өз көздерімен көріп тамашалайтын болады. Көрме барысында жиналған қауым назарына еліміз тәуелсіздік алған жылдан бастап түсірілген 60-қа жуық фотосурет ұсынылды. Ал шараның салтанатты ашылуына қазақстандық және шетелдік дипломаттар, елшілік өкілдері мен депутаттар, қоғам қайраткерлері қатысты. Айта кетейік, аталмыш көрме бір айға жалғасады. Жамбыл атындағы Қазақ мемлекеттік филармониясында «Под небом Парижа» концерті өтті. Кеш бағдарламасына Францияның барлық замандарындағы музыкалық жауқарлары енген. Олар Эдит Пиаф, Морис Равель, Клод Дебюсси, Джо Дассен, Ив Монтана сынды танымал өнерпаздардың туындылары. Аталған музыкалық кешті ұйымдастыру идеясы дарынды виолончелист Болат Тыныбековке келген. Ол Ресей, Түркия, Чехия елдерінің беделді халықаралық байқауларының лауреаты. Сондай-ақ Болат Лондон, Берлин, Цюрих, Женева қалаларында үлкен жетістікпен жеке концерттерін өткізді. Өнерпазбен бірге джаз әншісі Ирен Аравина, балет бишісі Анна Бурлова, баянист Ғалымжан Нарымбетов және басқа да Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткерлері өз шеберліктерін паш етті. Вы знаете, мы занимаемся тематическими концертами. Біз Италияда, Францияда, Испанияда тақырыптық саундтректер мен каверлер орындалатын ауқымды концерттер ұйымдастырдық. Көпшілік француз музыкасын жақсы көреді. Оның классикалық болсын немесе саундтректер болсын бағыттары өте бай. Бұл жолы мен балеринаны, арфаны, арганды қосып тәжірибе жасадым. Көрермендерге қатты ұнаған сияқты. Аталған ұжымның шығармашылығы қазақстандықтардың таңдайын қақтырды. Олардың концерттеріне билеттер сатылым басталған күнінақ толығымен сатылып кетеді. Музыканттар өздерінің кезекті 29 желтоқсан күні жаңа жылдық тақырыпта ұсынылатын концертке дайындық жұмыстарын бастап кеткен. Әбілхан Қастеев атындағы Қазақстан Республикасының мемлекеттік өнер музейінде Гүлмира Садықованың «Инемен жазылған кескіндеме» атты авторлық кесте тігу өнерінің алғашқы жеке көрмесі өтті. «Инемен жазылған кескіндеме» автордың бірінші көрмесінің атауы ғана емес, оның шығармашылығының концепциясының мәні. Экспозицияда түрлі техникаларды орындалған 45 шығарма ұсынылған. Я работаю в технике гладь. Мен айдын деп аталатын техникада жұмыс істеймін. Негізі валогот айдыны деп аталатын техниканың көмегімен кестенің кері жағында жіптер түйіншектеліп және бір-бірімен қиылысып жатқаны байқалмайды. Яғни менің кестелерімнің артқы беті теп-тегіс болып шығады. Осы тәсілді пайдалана отырып, бразилиялық немесе орыс кесте тігу техникаларында қолдануға болады. Гүлмира Садықованың шығармашылығында кездейсоқтық немесе артық нәрсе кездеспейді. Автор енгізген кезгелген символ, таңба, зат, ишара, аллегория барлығы саналы түрде қосылады. Әр нәрсе өзінше маңызды демекші. Автордың инемен жазылған кескіндемесінде де шебердің өмірлік философиясының мәні жатыр. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін шаралардың афишасын ұсынамыз. Астана балет театрында 20 желтоқсан күні өтетін «Золушка» спектаклінің премьерасын жіберіп алмаңыздар. 20 желтоқсан күні Жамбыл атындағы Қазақ мемлекеттік филармониясында мемлекеттік академиялық симфониялық оркестрдің концерті өтеді. 20 желтоқсан күні Абай атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театрында «Щелкунчик» қойылымы ұсынылады.